Соңғы жылдары Брайль әліппесімен жазылған қазақша кітаптарға және үнтаспаларға сұраныс артып келеді. Брайль әліппесі көз көрмейтіндерге арналған тек 6 нүктеден құралған әріптер жиынтығы. Оны 1819 жылы француздың атақты композиторы Луи Брайль деген адам ойлап тапқан. Ол кісінің өзі зағип, тифлопедагог ғалым болған. Бүгінде оның ойлап тапқан алфавитін әлемдегі барлық елдердің зағиптары пайдаланады. Тіпті қазіргі уақытта оны әскери құпия жазу ретінде қолданушылар да бар. Осы әліппенің қыр-сырымен тереңірек танысу мақсатында біз Алматы қаласындағы зағиптарға арналған арнайы орталыққа ат басын тіредік. Біздің кітапхана Қазақстан бойынша зағип және нашар көретін адамдарға арналған ең үлкен кітапхана. Бізге бүкіл аудандардағы, облыстардағы кітапханалардың өзі керекті материалдарды, кітаптарды бізден алады. Мысалы, көзі көретін адамдар бірақ кітаптан оқитын романдарды біздің зағип жандарға ол 10 кітап боп кетеді. Мынандай бір кітап, 10 кітап өзі баспасына қарай көзі көрмейтін адамдар. Не 12, 14 томдық кітаптар бар, 29 томдық кітаптар бар. Біз оны өздері келгенде 2-3-ден көтеріп кетсе, ал үйде 60-тан асып бізге келе алмайтын адамдарды біз сөмкеге салып, машинамен апарып береміз ол кітаптарды, ол кісілер оқу үшін. Бұнда кітапхана сонда Қазақстанда біреу ғана және үлкен, иә? Республикалық ең негізгі бір кітапханамыз біздің кітапхана осы. Дискіден оқиды қазір. Бұларды қай жерде, баспасы қайда? Қай жерде? Орысша кітаптардың баспасының бәрі неде басылады? Москвада, Санкт-Петербургта. Қазақша қазір ертеректе болған ескі кітаптарды оқып жатыр, одан кейін кейінгі кезде қазір барасыздар Асыл деген біздің азаматымыздың отделінде өздері басып шығарады, ол кітаптарды да өздері көрсетеді қалай. Қазір қазақ оқулықтары аз ба? Иә, азырақ. Қазақша. Қазір соны жұмыс істеп жатырсыздар ма? Иә, жұмыс істеп жатырмыз. Өзіміз аударып, өзіміз басып шығарып жатыр. Өйткені сұраныс көп қой қазір қазақ оқулықтарына. Иә, сұраныс көп. Түсінікті. Алла тағала жұмыстарыңыз береке берсін апай. Рахмет, өздеріңізге де. Бір өкініштісі, елімізде қазақша кітап басып шығаратын Брайль аппараты өте аз. Қазір уақытта бұл аппараттың заманауи үлгілері шыққан. Оның бағасы 80 мың доллар. Мысалы, мына Брайль дисплейі көз көрмейтін адамдарға арналған түйіршіктер жиынынан тұратын компьютерлік ақпаратты оқу құрылғысы. Түйіршіктердің орналасуы Брайль әліппесінің әріптеріне сәйкес келеді. Түйіршіктер арнайы электрондық схемалардың көмегімен шығарылады және бастырылады. Бұл дисплейді өндіретін компания Германияның компаниясы, Baum RTK AG деген фирма өндіреді бұл дисплейді. Бұл дисплейдің негізгі өзгешелігі мониторда қарапайым адам деген көзімен көретін мәліметтің бәрін көрмейтін адамдарға нүкте арқылы жеткізу негізгі мақсаты дисплейдің. Ол дисплей жұмысын атқару үшін арнайы Virgo деген программа бар. Мен рабочий столымда тұр Virgo деген программа. Сол программа арқылы бұл деген компьютерде бар мәлімет дисплей арқылы және дыбыстандырылып өзі компьютердің дауысымен айтып тұруға мүмкіндік береді Virgo арқылы. Мысалы, міне қазір мен айтамын. Мінекей. Міне, документы асыл деп. Әнеке өзі сөйлеп тұр және өзі мына жерде бүйтіп көрсетіп тұр. Асыл бауырымыздың айтуынша, бүгінгі таңда қазақ оқырмандарының сұранысын қанағаттандыру үшін Брайль аппараты аса қажет, және де Брайль қағазы өте қымбат тұрады екен. Оның бір килосы 500 теңге, ал тетра қағаздың бір данасы 3 доллар шамасында. Қазіргі таңда баспада кітап журналдағы суреттерді, кейбір ірі жазуларды инемен жазуға мәжбүр, өйткені оны жазып шығаратын аппарат тапшы. Бізде арнайы принтер бар, Tiger деген принтер. Жаңа Tiger деген принтерге қағазды салып, распечатка жасайтын болсақ, егер де ол деген көз көретін адамға арналған жаңа түр-түстер болады, ол суреттің мысалы жасыл сызықтары бар, ол түсін сақтай отыра, бүдірлі мысалы незрячий адамдарға арнап нүктелермен шығарып береді суретті. Өзі әрі көрмейтін адамға ұстап көруге болады, әрі көретін адамға көруге болады жаңа суретті.
Мен мынау резина тектес қағаз деп аталат бізде. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мына жерде міне суреттер салынған. Ол ұстап көрсеңіз анық білініп тұрады кәдімгі. Қарап тұр ғой мына суреті. Ұстап көрсеңіз де болады. Қандай сурет анда өзіңіз? А, мен ол суреттерді онша тани білмеймін. Мынау жүрекше болу керек үстіндегі тұрған. Осыны рельефті сурет дейді. Осы арқылы рельефті сурет арқылы зағиптар өз қолымен, қолын саусақтарымен, алақанымен суретті көре алады, рельефті сурет арқылы. Енді бізде көз болғаннан кейін, альхамдулилла, біз көзбен көреміз ғой енді. Бұл кісілерді көз болмағаннан кейін, көре алмағаннан себебінен бұл кісілер қолымен көреді, алақанымен. Қазір енді Ермек ағаға бұл суретті көрейік, көрсетейік. Ермек аға қараңыз. Көрсеңіз болады. Осы арқылы біліп тұрасыз ғой, бүйтіп қарап, иә. Негізі адамның саусақтары ерекше жаратылған. Олардың ұштары сезу қасиетіне ие. Әсіресе сұқ саусақтың жаратылысы адам таңданарлық. Оған тек 6 нүкте ғана сияды. Сондықтан Луи Брайль тек 6 нүктеден ғана құралған Брайль алфавитін ойлап тапты дейді Ермек ағамыз. Ермек аға, бұл компьютермен қалай жұмыс істейсіздер? Компьютермен жұмыс дегенде бізде мына компьютерге программа бар, зағиптарға арналған. JOS деген программа бар. JOS. Мына экранға шыққан әріптерді, сөздердің бәрін сол JOS бізге айтып, естіртіп тұрады. Естірткеннен кейін сол экранның азывучиміне, экранның доступ. Сол программаны естіп отырып, өзіміз мына клавиштар жазып отырамыз. Мына клавиштардың бәрі әріптерін бәрін біз еш жерде, ұзақ еш жерде библиотекада қоғамда үйретеді, үйренеді. Сонда хат жаза аласыз. Хат жаза аламыз, ғаламторға кіре аламыз, хат жаза аламыз, ғаламторға кіреміз. Әріміз, әрқайсымыздың электронды почтамыз болады. Сонымен хатшы арқылы сөйлесіп, осы компьютермен араласамыз. Иә, қос жанарыңнан айырылу оңай емес. Әсіресе кейіннен көзі көрмей қалғандарға ауыррақ тиетіні рас. Алайда адам өмірден түңілмеу керек, ел қатарлы білім алып, өмір сүруіміз керек дейді Ермек Шәмшиденұлы. Осы JOS деген бағдарламаны үйрену қиын ба? JOS деген адамның өзінің несіне байланысты, желание деді ғой. Үйренем деген адам бәрін үйренеді ғой. Енді өзіңіздің аты жөніңізді, әкеңіздің атын жазып көріңізші. Жарайды. Ермек, пробел. Д. Ж. Е. Л. Е. У. Н. О. В. Егер біз аз кем тарихқа көз жіберсек, елімізде зағиптар қоғамы қоғамдық бірлестігінің құрылғанына биыл 70 жыл болыпты. Сол бірлестіктер осы күнге дейін өз күштерімен көптеген оқу орындарын ашқан. Және діни оқу орындарын ашуда. Оның бірі Алматы қаласындағы Төле би мешітімен бірлесіп ашылған зағиптар медресесі. Мешіттің бас имамы бар, наип имамдар бар. Осы мешітте істейтін азаматтар көмектесіп, көліктермен бізді алып келіп жүрді. Осында оқыдық, Гүлнұр ұстаз оқытты. Ол кісі енді тұрмыс құрып, Қызылордаға кетіп қалғаннан кейін міне Айнұр деген ұстазымыз келді. Енді біз Брайльді бұрыннан білгеннен кейін, мектептен оқып келгеннен кейін бізге аса қиын болған жоқ. Арабша Құран оқу. Айнұр Құмарбек Шымкент қаласында қыздарға арналған мемлекеттік медреседе Құран оқу сабағы бойынша дәріс алған. 4 жыл діни сауат алғаннан кейін үздік оқыған үшін ұстаздары Түркияға оқуға жіберді. Айнұр сол елде Брайль мен Құран оқу курсында оқыпты. Бізде тек қана осы жақта енді әртүрлі мүмкіншілікте шектеулі адамдар бар ғой. Біз соларға қолымыздан келгенше бір жағынан да бағдар, яғни бағыт-бағдар беріп несе, арғай орналып кетсе, ол да үлкен бір сауап іс. Бұл да ертең бізде инша белгілі уақытқа үйретіп, арғай біздің де апайлар арғай алып кетсе, бұл да мүмкіншілікте шектеулі адамға да дін жағын үйретудің бір жол болып есептеледі деп өзіміз сұрақта үйренуге талпындық. 10 жасымнан көзім нашарлай бастады. Содан 10 жасымнан сол анда мұнда әке шешем апарып емдетті, одан ештеңе шықпағаннан кейін 15 жасымда қаскелеңдегі көзі нашар көретін балаларға арналған мектепке барып оқыдым. Ол жақтан 9 класс бітіріп, 10-11 класс оны Алматыдағы сондай мектептен бітірдім. Сол жерден Брайль үйрендім.
Айнур ханымның айтуынша, қазіргі таңда Брайльмен Құран үйрететін ер адамдар мүлдем жоқ. Егер осы мәселе шешілсе, көптеген жеңілдіктер болар еді. Бізде қазір бір шектелу болып жатқан, бір мүмкіншіліктің аздығы. Бізде қазір әйел кісілер ғана, бізде әйел кісілердің осы екі ақ ұстазы ғана, шында үйреніп келген ұстаздар өте көп. Тек қана осы алдында осы жерде берген Гүлнұр ұстаз, и қазіргі уақытта сабақ беріп жатқан мен, оның үстіне енді ер азаматтар да соны үйренсе жақсы болатын еді. Қазіргі кезде өйткені ер азаматтарға сұраныс өте көп болып жатыр. Әйел азаматтар әрине келіп үйренді, әлхамдулиллах күннен күнге көбейіп жатыр. Бірақ сол ер кісілердің үйренбеген, білмегендіктер сәл бізге мүмкіншіліктің шектеулігі болып жатыр. Бірақ осы зағыптарға не сабақ беру жағын білетін кісілер жоқ деп білемін қазіргі кезде. Ер адамдар. Иә, ер адам. Өйткені ол кісілерді Құран кәрім үйренгісі келіп, мысалы біраз ұсыныстар біздің осы Кенжеәлі қажы ұстазымызға келіп ұсыныс білдірген кісілер болды. Енді ер азаматтарға үйрететін ер кісі ұстаз керек болды да, бірақ осы Брайльша зағыптарға үйрететін ұстаздар жоқтығы сәл нашарлап тұрды, сол жағы мүмкіншілік шектеулі болып тұр. Әр зағип жанның өз тағдыры бар. Қабира апамызда иман әлеміне жасаған алғашқы қадамы жөнінде әңгімеледі. Бір көршілерім намаз оқыды, көз көрмейтін кісі. Ол айтып жүрді, осылай намаз оқу керек деп. Жоңын кейін тағы да айттым ғой жаңа, Светлана Аушариф қызы деген бізде жұмыс істеген бізден үлкендеу адам. Ол кісі намаз бастап бізге айтты, қыздар намаз оқу керек. Ол Алланың адамдарға жіберген парызы, бес парызын біреуін орындау керек жоқ дегендей деп. Содан осы біздің қоғамда кітапқана бар, көзі көрмейтін адамдарға арналған. Сол жерге Мадина апай деген кісі келіп, уағыз айтып, намаз оқуды үйретті. Ол кісі мына қаскелеңде медресе болған қыздарға арналған. Сол жерде жұмыс істеген мына Айнұр ұстазымызда, біздің Гүлнұр ұстазымызда сол кісіде оқыған. Сол кісінің сабағына барып жүрдік, содан сүрелерді үйрендім ең алдымен. Фатиха, Иқлас, Фалақ, Настарды үйреніп. Брайльмен, иә? Иә, Брайльша жазып алып, онда енді біздің араб алфавитін білмейміз ғой. Сол қазақ әріптерімен жазып, солай үйрендім. Одан кейін 2007-де февраль айында, ақпан айында намазға жығылдым. Айғаным Әмірқызы 1970 жылы 21 жасында көзі көрмей қалған. Бала күнінде бұзақы балалардың себебінен соққыға жығылып, басына ауыр соққы қалады. Сол соққының себебінен оң көзінен айырылып, кейін мүлдем көз жанарынан айырылады. Маған қиындау, өйткені мен қолым ашушені мен бір айды просто жақында үйрендім ол жай. Оқымаған мен көрмейтін шемектепте, мен көретін шоққам. Содан кейін қолыммен үйренгем шамалы. Дегбез дейді ғой, орысша үйренгем, қазақша оқи алмайтынды. Орысша точкаларын. Содан кейін мен осында келіп, иншалла ептеп үйрендім, шүкір Аллаға. Ептеп өтіп оқимын, қабиралар сияқты мен зырылдата алмаймын, өйткені 11 класс бітірген көрдім. Мені шүкір. Енді өзің не болса, адамның еті болса, ол бәрін үйренуге болады. Құран оқи аламын, ептеп жатқа оқыған нәрселерімді уже оқимын, уже Аллаға шүкір, адам жүрегі қуанышта болады. Өзің сол оқып отырсаң, көп сүрелерді былай оқып сипалап отырасың, жүрегің кәдімгідей рахаттанасың оған. Құран оқыған қандай рахат. Өз қолым. Мен ойлап едім, қашан мен өз қолыммен оқи алсам шіркін деп. Оқыдым, бірақ қиындау маған, шын айтқанда. Шүкір Аллаға. Үйренуге болады. Болады, иә, болады. Ол жасқа қарамайды адам. Адам үйренем деген адам үйренеді, ол әшін сылтап келді, ой, үйрене алмаймын дейді. Бір Айша білетін кісілерге қатты қиыншылық деп айта алмаймын. Оңай. Бір жарты жылдың ішінде үйреніп кетуге болады. Яғни адамның өзінің бір жағынан талпынысы да бар ғой. А бірақ та мына бір Айша оқымаған кісілерге сәл қиынды. Бірақ та әлхамдулиллах ол кісілерге де қатты қиын деп те айта алмаймын. Ол кісілер мысалы бізде Айғаным деген, Айгүл деген де басқа апайлар да бар. Мектепті мысалы бір Айша мектептерде оқымай, кейін осы бірден Құран кәрімге осы бір Айша түріне үйреніп жатқан кісілер бар. Ол кісілер әлхамдулиллах қазір Құран кәрімді енді тездетіп оқымаса, бірақ та жүргізіп Құран кәрімді түсініп оқи алады. Бірақ та оңай деп айтамын, өте қатты қиын дейміз. Тезірек оқу керек, жастық кезінде оқысаң тіпті рахат. Мынау Аллаһтың бұл өмірде жалған өмір ғой әшейін, біз жалғанда жүрміз әшейін. Алла тағаланың несін орындау керек. Мен биыл иншалла неге барып келдім, әлхамдулиллах, Меккеге барып келдім, фарызымды өтіп келдім, қажылыққа барып келдім. Былтыр умраға бардым қажылыққа, сосын сразу октябрьде құрбан айтты қажылыққа, фарыз қажылығымды өтіп келдім. Спонсорым болып, бір спонсор тауып, әлхамдулиллах.
Бисмиллахиррахманиррахим. Ва из калят умматум минхум лима тагизуна каумаллаху мухликухум ау мугаззибухум газабан шадида. Калу магзиратан иля роббикум. Егер Кабира мен Айганым апаларымыз Куранды Брайль аркылы медреседе арнай дәріс алып оқып білсе, Кайрат ағамыз өздігінен үйде арабша Брайль әліппесінен тәжуитті меңгерген. Басында қиын болды, алайда үйренігілі жеңілдей бастады дейді Кайрат Мырзахметұлы. Брайль деген ол кәдімгі, егер де кәдімгі көретін адамдарға не береді, сондай мағанда сондай берді. Білім алдым. Мен бітірген жоқ, бірақ жоғары білім, мынау КазГУ-ға түстім, юрфакқа. Қазір мысалы неде оқып жатырмын, медколледжде оқып жатырмын. Мынау біздерге массажный отделение ашқан, арнайы көз көрмейтіндерге, көзі нашар көретіндерге. Неге массаж таңдадыңыз? Массаж деген өйткені мынау біздің көрмегеннен кейін саусақтың несі, енді Алла Тағала да бір жерден алса, бір жерден көбірек нетеді ғой. Сол сияқты біз енді көбісіне ана акцент қолға нетеміз, сонан кейін құлаққа, сосын біздің қолымыз не сезімі өте не болады. Сезімі жоғарырақ, иә. 2001 ма, 2002 ма, мен намаз оқуды бастадым, сосын сүрелерді өзімше үйрендім. Сосын естідім, Құран осындай кітап арабша шығарылады екен, Брайль шрифтпен. Сосын кітап нәсіп болды, Өзбекстанда басылады екен бірінші кітапты. Сосын бір мұсылман бауыры маған оны сыйлыққа беріп, содан көп сүрелерді жаттап алдым, үйреніп алдым. Ағай, Құраннан бір оқып берсеңіз бізге. Аха, бисмилла. Бисмилла рахман рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين فاتحة سورة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Тағы айта кететін бір жайт, оқырмандардың көбі Брайль әріптерімен жазылған Құран кітабын, имандылықты насихаттайтын діни кітаптар сұрайды. Бұған оқырмандар аса зәру. Соңғы ақпараттарға сүйенсек, Иран мемлекетінде зағип жандарға арналған әлемдегі жалғыз газет шығуда. Зағиптарға арналған күнделікті газеттің тиражы 4000 дана. Және Дания, Норвегия және Ақш тағы басқа бірқатар елдерде зағип адамдар үшін Брайль әліппесі қолданылған әдебиеттің кеңінен шығарылатынын атап өту керек. Техниканың шарықтаған мүмкіндіктеріне қарамастан, Брайль әліппесі зағиптар үшін оқып жазатын негізгі жүйе болып қалып отыр. Аға, сіздер қалай жазасыздар бұны? Осындай бізде грифель деген бар мынандай. Ол біз сияқты өзі несі шүкір ғой мына. Осымен біз тесеміз. Мына жерде мына прибор мынаның аты. Мына ішінде көрдіңіздер ме, мінекей алты нелер болады. Алты ұяшықтар ғой мына. Да, солардан мына неті құралады жаңа әріптер. Тесіп-тесіп құралады ғой, иә? Да, содан тесіп-тесіп құралады. Соны біз неткенінде мынандай вот әріптер шығады. Бір жазып көрсетсеңіз аға. Бисмиллах. Аха. Қағаздың аты бар ма? Қағаздың аты Брайльский қағаз. Брайльский қағаз просто. Допустим, сенің атың жазайын да, Ардақ деп. Ардақ. Мінекі қалай осылай көрінеді. Мінекі астында, міне мынау. Ондағы Ардақ. Ардақ деген. Асыл арна телеарнасы
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.